Кешек шоусын балы теле қараушылар, бұл бізде қонақта Қараша Шеркеш Республикасының ясы етпегенлер комиссиясының яуаплы секретарі Альфия Хасановна Мансурова. Қош келдіңіз, Альфия Хасановна. Сау болыңыз, бұл бізге келіп, міне заман тапқаныңызға. Әлбетте, міне біздің республикамызда ясы етпегенлердің сұрауларына соңғы заманларда икон есетілінеді. А міне сіздің ойыңызша, сөйлегі заманда ең маңызды сұрау, ол қандай сұрауды? Қараша Шеркеш Республикасының саулай права сақлау системасында правительствадың балалардың праваларын сақлау комиссиясына икон орын беріледі. Емде ол системаның бас звеносы болып саналады. Комиссия балалардың законлы праваларын қоршалауман көрсетеді. Құлықты қарарлаған заманда біз балалардың ар-яқлы қоршалаудың үстінен марда саламыз. Ар елдің соңында біз Саулай Республикадағы балаларды қоршалау құлық қайтып баратаған тергейміз. Сонан соң уже келе елға планды түзіп, сол планды ман соңында уже елдің өтуінші құлық етеміз. Қысқетіп айтсаң, законға көрі комиссияның құлығы республикада қараусыз қалған бала, яде айел болдырмауына қаратылады. Елбетте бірер районлар белсінлі түзем құлығы етеділер. Өкінішкі бірер районлар керегінші құлықларын толтырмайда отырадылар. Ол заманда біз оларды біраз түзетіп, құлықларын түз елға салып, қарайсыз. Оларға керек орысша айтсаң рекомендацияларды беріп, үйретіп, вот сол құлықта біздің құлыққа кіреді. Альфия Хасановна, міне әлбетте сөйлегі заманда айтып оздым ба, көп есетілінеді ясы етпегендердің сұрауларына. Емі әлбетте бір законларда бар соты ма, міне біздің немізден республикасында неше бір закон алған сорнақ? Сөзсіз. Соңғы заманларда өзіңіз көреп олырсыз, балаларға бек ес әтіліп басылаңын. Бір 90-шы иылларда біраз балалары, маң құлық біраз осал болып басылаған еді. Міне сөйлі сезіледі. Құлық балалар, маң құлық бек белсінді болады. Яңы законларда алынады. Российский Федерацияда законлар, яңы законлар алынадылар. Бізде де Қараша Шеркеш Республикасында, міне 2013 жылдың басынан алып қараған заманда да бір 2-3 законға изменениелер толтырылғандар, насит етілгендер орысша айтсаң. Емде яңы законларда алынғандар. Вот сол законларды біз яшауға ендірмеге амаллар тауып, амалларды мардалап, сол құлықпан сойынтып қаршегеміз. Сөз үшін 13-ші елда Қараша Шеркеш Республикасының балаларға қаратылған законларды таралту ақында көп құлықлар жүргізілген. Законның нелерін атларын айтақ болсаң, айтпаға міне комиссияда 2013-ші елда міне о реализации закона КЧР от 10 мая 2010 года номер 25 о мерах по профилактике безнадзорности и правонарушений несовершеннолетних в КЧР деген сұрау қаратылған жиында. Мына законға 2013 жылда біргесек изменениелерді түзетілулер кіргізілгендер аше. Ол саулай түзетілулер балалардың яшауын біраз еңілетпеге, әлілерін, яшауларын қолай етпеге, әйелерге де біраз ярдам етпеге қаратылғандар сол изменениелер законларға. Міне сол законнармен келісті, сіздің комиссияңыз қадай құлқа жүргізілді, бірақларға барылам, қайтып қарайсыз олар, тергейсіз, незатлар етілгенде міне бұйылда алып қарағанда? Ше көп құлықлар етіледі, сол сіз берген сұраудың үстінен. Мен айтып оздым, 2013 жылда ол сұрау комиссиядың жиынында да қаралған еді. Сол жиында қаралғаннан соң көп рекомендацияларда беріліп районларға,
мындағы министерстволарға, ведомстволарға да көп рекомендациялар беріліп, олардың толтыруларында біз қаранек. Оннан соңда, мне уже, мне 2014 жылда біз Зеленчук районына барғанек. Оннан соң Ужегутинский районға и Карачаевск қаласына. Карачаевск қаласында біз школадан көп қалатаған балалардың сұрауын тергеп барғанек. Бірнеше школларға біз кіріп қарадық, балаларды санадық, балалармен хабарластық, кім неге келмейді школға, зат үшін қайда причиналар бар екен, біліп, сұрап, ну, бармайтанларды да қалемге алып, ну, соңында уже біз мында келгеннен соң министерство образованиямен бірге көп амаллар еттік, сөйле о балалар саулай школда оқиылар уже қайтқандар. Тамамлар көрініп тұр, сотым? Аши. А Ужегута районында профилактикаға қаратылып, субъектілердің біргелес ісілерін белсінілету Мұратқа, Мұратпан барған едік. Онда да рабочий комиссия етілінген еді мұннан. О рабочий комиссия Министерство образованиеден адамлар кірген еді. Министерство здравоохранениеден, Министерство трудадан, управление занятостиден, мен правительственный комиссиядан. Онда да біз саулай отделларға, управлениелерге кіріп, құлпларын қарап, ярдам етліклерге ярдамда еттік, методически рекомендациялар язып әкеткенек. Олар бізге бек не болып? Разы болып. Разы болып. Оларды, нұғайша, ұршы айтсақ, ну, для руководства принимат етіп, сөйтіп, сөйлі құлығы өтеділер. Емді мен тағы да Зеленчук районын ақынан айтайым. Онда да біз мене осал яшайтан айылдарды мен қайтып құлығы өтіліне таң қарамаға барған ек. Онда біргесек айылдар бар осал яшайтаған балаларды осал оқитаған. Өшім, государствадың ярдамында керексіне таған айелерге бардық. Онда біз вообще біргесек құлық өттік деп санама болақ, біргесек балаларды лечение ивердік. Біргесек балаларды школға бармайтан балаларды школға қайтардық. Біргесек айелердіңге барып, ата аналарман да беседалар юргустып, керек қайдан білейм, орша айтсаң юридически помощь керек, біреуге қағы түзетпе керек, біреуге свидетельство о рождениесі йоқ, біреудің свидетельство о бракесі йоқ, біреу пасовесін түзеткен йоқ. Бізде рабочий группамызда сондай специалистлер бар еді, білет аған, саулай еңішке тонки ерлерді білет аған. Сондай құлплар етілінде ше, ну, ару ярдам етілінді деп санайман. Зеленчукский районда ару құлғы етілінде. Мені сөйлі бір мұнадай районда бегемін құлғы етілдер мұнадай адамлар деп айтқандай район йоқ сөйлі. Ну, самый арулер деп мен сөйлі айтпа, Олақпан Город Черкесск бізде бек белсінлі құлғы етілдер. Город Черкесск, мұнда балалар да көп бізде, 25 мыңнан көп бала бар. Город Карачаевскте ару құлығы өтілінеді. Карачаевский районда Яманту, Прикубанский районда ару. Онда сөйле сондай кадрлер жиылған. Просто заманларымында санаспай, қайым күшлерменде санаспай, керек боса любой ерге барып, любой семьяға, любой балаға ярдам етіп, ну, сөйтіп құлығы өтілінеді аше. Тағы да бір өткір сұра, сөйлеу заманда мене балаларын язғытын шайын заманы келетір. Яс етпегенлердің сон санында осал яшарлық әлерге түскен балалардың язғытын шайылары қайтып ұйғынланады бейіл. Аше, сіз үшін айттыңыз, сөйлі біз, ну, самый бек, мына государствадың ярдамында керексіне таған айелерге, сондай балаларға бегесетіміз. Вообще, язғытын шайу балалардың ол сұрау әр ел сайында бек не етілініп қаралады.
ну, тешкерліп қаралады. Тешкерліп қаралады. Оғылықта, мне сөйлі бізде вообще специальный комиссия постановления правительства бар. Комиссия создаваться еткен летний отдыхты озғармаға со комиссия тешкеріп оғылықты жүргістік. Сол комиссия, опять-таки, көтірісінді, мне Министерство образования представителі кіреді, мен де кіремін, Министерство труда, социального развития, здравоохранения. Олар көтірісті кіреділер, ем олар көтірісті сондағы логотиклер, балалардың язғытын шайуларымын. Не школларда, мен сөйлі, қайды не саамыз біз марда салғамызды? Школларда лагерлер логотик. А мне управление занятости, государственной службы занятости, мен бірге, мне біз комиссия. Мне 500 бала сөйлі списокта бар, 500 балады біз язда құлғы тіргіміз келеді. Заманлы орынлар басында? Ашы заманлы, мне язда, олар оқымайтта язда. О, құлғы тіклерген балаларды. Құлғы тіклерген балаларды біз нетіктіміз, заставлет етіктіміз. Құлығы өткілері келген балалар, ең біраз ақша заработат еткісі келген балалар келіп, бізден қағыта алып, құлыққа направление алып, біраз ақша заработат етпейді ойлақлар. Бір 500 балады құлығы өттіргіміз келеді бұйыл. Алла мұрадымызды берді ойланамын. Алла қайтса, мне тыншай ұдынақ мұн айтқан заманда тек біздің республикамызда тыншай ма болуадыларын балар, еді оны тұсында шықпаға ашы? Біздің балалар, бізде Министерство труда, социальное развитие біздің республикадың неге, кәвмен водыға да болады путевкалар оларға, мұреге де болады путевкалар. Ну, мне бізде біздің ерлерден ару ерлер ең, Дамбайда, Тебердада тыншай ақылар балалар бұйыл, Алла қайтса. Ну, оқылықты, мәне сөйлі бек барады соқылық. Сөйлі, мәне балаларды прямо списоклар етіп, районларда бізге списокларын бергенлер уже қайсы бала қайда барғысы келеді, қайырда адихат еткісі келеді. Ошым, сорға көре, түзесіз ашы оларды. Ашы, бізге де, мәне заданилер берлігі арбырымызге де. И біз тергеп сорауларды, балаларды шайтпаға қаршайық біз. Соңғы сұраулардың бірісі, өксіз балалардың, ясы етпегендердің диспансеризациясына қадай есетілінеді сізді? Барам соғылықлар? Ну, бізде мені социальный детский учреждениелер деп орысша айтсам, сондай учреждениелердегі балалар барды. Мені 2013 ғудта сол сұрау, как раз біз өзіміздің заседаниямызды қараған ек сол сұрауды. Министерство здравоохранения, біздің республиканы Министерство здравоохранениесі сол сұрауды әзірлеген еді комиссияға. Вот, олар, 540 бала диспансеризация өтпеуі керек еділер 2013 жылда. Вот, олар бізге доложили, олар көтірісті диспансеризация өттілер. И ашы ауырған балалар да шыққан еді, қайым ярдам керек балалар шыққан еділер. Олар, ну, па врачам распределяться етіп, көтірісіне де керек ярдамлар етілінген балаларға. Сіздің комиссияның ішіне кімдер кіреділерді, қайдай құлықшылар кіреділерді? Біздің комиссияның председателі, заместитель председателя правительства Карачаево-Черкесской республики Озов Мурат Нухаевич. Оның орынбасары Никулин Сергей Михайлович. Мен, яуаплы секретарымен онда. Соңғы заманларда комиссиядың саны өсе береді. Не десең, мен жоғарда біраз айтып оздымда, балалардың сұрауларына бек көп ес беріледі деп. Сон үшін мені бізде комиссиядың саны өседі. Мені соңғы заманларда тек комиссиядың ішіне Абазалиева Лариса Хасанбиевна, уполномоченный по правам ребенка в Карачаево-Черкесской республике, кірді. Онан соң мені Булатов Казбек Ахматович, первый заместитель руководителя следственного управления Следственного комитета Российской Федерации по КЧР, сондай вот адемде кірді. Министерство культурадан да бар бізде адем комиссияның ішінде. Бар яқлардан да сізде? Аши.
бәр баладын яшауын күтірі яғынан қайды ярдам керекті. Су адамлар саулай кіреді мана комиссия. И біз өзіміздің құлығымызды түзіген заманда бізге ару олады. Мені, например, балады лечитетпе керек болса, значит, мен Гербекова Ирина Джашауына маңғылу отымен. Сөз үшін балады бір спорт секцияға неге вермей керек болса, сонда ярдам керек болса, мен, конечно, не, министр по физкультуре и спорту и туризма соға обращаться етемен. Олар біздің тілегімізді никогда қайтармайдылар. Балаларымын құлғы өтеділер, айтқаныңмен сразу карандашқа алып, сол балады керек затты етпе шалсадылар. Сау болыңыз, өкінішке біздің заманымыз соңына келді. Біздің телеқараушылардың есіне мен тағы да бір саламын. Бұл бізде қонақта Қараша Шеркеш Республикасының ясы етпегендер бойынша комиссиясының яуаплы секретарі Альфия Хасарымна Мансурова. Мен болсам сізбен аманласамын. Яқшылықпан қалыңыз.